Қазақ би өнерінің төресі аңыз адам Болат Аюханов жайық төрінде. 80-нің сеңгіріне шыққан Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері Болат Аюханов өзімен бірге шәкірттерін, яғни академиялық би театрының бишілерін ала келді. Хадиша Бөкеев атындағы Қазақ драма театры сахнасында өткізілген балет кешіне көрермен көп келді. Концерттен алған әсермен толығырақ журналист Лұқпан Елеу бөліседі. Әлемге аты мәлім қазақ балет өнерінің негізін қалаушы Болат Аюханов 1938 жылы Семей қаласында дүниеге келген. Алматы мен Мәскеу және Ленинград қаласында оққан кәсіби маман. Ол жас кезінен қазақ балетін биік деңгейге жетілдіруді армандап, мақсатына жеткен жан. Кино өнерінде де қолтаңбасы бар Болат Ғазизұлы жазушы, өнертанушы ретінде де өшпес із қалдырды. Мен қашанда жайық жағасына келуге асықпын. Өйткені оралдық көрермен балет өнерін жақсы құрмет тұтады дейді. Мен оралға гастрольдік сапармен жиі келуге тырысамын. Өйткені бұл өңір балет өнерін жақсы бағалайды. Оның үстіне менің театрымда талай оралдық шәкірттер тәрбие алды, көпке танылды. Сол үшін де жайық елін шын пейілмен құрмет тұтамын. Рахмет. Классикалық би өнерін тамашалауға келген көрерменнің қарасы көп. Жасы да, жасамысы да, бала шаға залға лық толды. Әрине халықтың би өнеріне деген ықыласы мол екендігін аңғартады. Балетские пляски, сосын концертная программа бар, ішінде қызық номерлер, көрермендер бізді жақсы жылы қабылдайды. Қазақстан Республикасы мемлекеттік би театрының 50 жылдығына орай өңірімізге ат басын бұрған бишілердің қойылымдары ұлттық нақышқа негізделгенін аңғару да қиын емес. Шетел сахналарында өнер көрсетіп, әлемдік дәрежеде би қойылымдарымен талайдың таңдайын қақтырған мемлекеттік академиялық үлкен театр әртістерінің билері оралдық патша көңілді көрермендердің көңілін көкке көтергені рас. Өте қуаныштымыз. Негізі сондай кеш бізге бәрімізге ұнап тұр. Бәріміз қуанып отырмыз, жылап қарап шапалақтамыз. Осылайша Болат Аюхановтың 80 жасқа толуымен балет театрының құрылғанына 50 жыл толуына арналған өнер кеші көпшілікті жоғары деңгейде әсерге бөлегені анық. Лұқпан Елеу, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.